Құрметті көрермен, әдеттегідей таң шолпан тікелей эфирде бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін әлемдік күнтізбеде атаулы күн, яғни халықаралық құлақ есту және есту қабілетін қорғау күні. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше бүгінде жер бетінде 360 миллион адам есту қабілетінен айырылған. Иә, расында да бұл дабыл қағарлық жағдай. Сондықтан да денсаулық сақтау ұйымы есту мүшесіне байланысты проблемаларға әлемнің назарын аудару үшін осы күнді әдейі белгілеп отыр. Әрі 3 деген цифрдің таңдалу себебіне келсек, 3 бір қарағанда құлақтың формасына да ұқсас келеді. Егер біле білсеңіздер, ананың бойына бала біткен күннен бастап, ең бірінші болып нәрестенің есту мүшесі қалыптасады екен. Егер болашақ ана құрсағына бала көтерген сәттен өз-өзіне дұрыс күтім жасамаса, оның залалы бірінші болып сәбидің құлақтарына әсер етеді. Әрине, бұл бір ғана мысал. Алдағы бейне топтамамызда біз осы тақырып жөнінде толығырақ білетін боламыз. Көрейік, бұл сюжетте әйелдер ерлерге қарағанда жақсы істейді деген ақпараттың шынайылығы да айтылады. Көрейік. Бұрыс күндері Түркияның Анталия қаласында. 29-шы ақпан. Көрейікші, бір түрлі естіледі өзіме. Иә, өз дауысыңыз өзіңізге бір түрлі естілетіні ғылыми дәлелденген фактор. Ғалымдар адам өз дауысын ауа призмалары арқылы мүлдем басқаша естиді дейді. Ал өзгелер сіздің дауысыңызды тап-таза табиғи қалпында ести алады. Жалпы адамның тынымсыз тоқтаусыз өсе беретін екі мүшесі бар. Бірі мұрын болса, екіншісі құлақ. Әлбетте, құлағыңыз дәл бұлай болмайды. Оның үлкен не кіші болуы есту қабілетіңізге бәрібір еш әсер етпейді. Барлық мәселе оның ішкі функциясында жатыр. Жалпы, құлақтың шеміршек қабатында, шеміршек құлық өз еркімен пайда болады. Сол құлық бізге керек. Сырттан келетін шан тозан, бөгде заттар кірген сол құлық өзіне сынып алады. Ол өз еркімен өзі шығарады. Біз сөйлеген кезде, тамақ жеген кезде бізде самай және астыңғы жақ буыны қозғалысқа келеді де, сол шеміршек қабатын ол қозғалысқа келтіреді де, жаңа құлық өз еркімен шығады. Құлықтың да түр-түрі болады. Егер ол қою қоңыр түсті болса, жүйке жүйеңіз шығарғанынан хабар береді. Тіпті қап-қара құлықта ағады. Ол құлақта түрлі бактериялар көбейгенін ескертеді. Егер ақ және құрғақ болса, бойыңызға темір дәрумені жетіспейді деген сөз. Бір түрлі иісі бар қан аралас құлық ақса, онда дереу дәрігерге қаралған жөн. Өкінішке орай, бүгінде 2 мен 8 жас аралығында балаларда құлақ ауруы жиі кездеседі екен. Оның себебін мамандар мына мысалмен де сабақтастырады. Емізгеннен кейін баланы тік тұрғызып кекірту керек. Кекірткеннен кейін бала оны жатқызып құтату керек. Бірақ көбісі оны істемейді. Жатқызып емізеді баланы, кекіртпей жатқыза салатты кейбір аналарымыз. Содан ол кекірткеннен кейін ана есту түтігімен құлақтың ішіне барады. Сондай ақ, әйелдерге қарағанда ерлер қауымының есту қабілеті 10%-ға төмен екені белгілі болған. Мысалы, нәзік жандылар 2-3 метр алшақтықтан ақ жай ғана сыбырды жылдам естіп қалады. Және үнемі оң жақ құлағын тосып тыңдайтыны таңғаларлық құбылыс. Айтыңызшы, жалпы әйелдер ерлерге қарағанда жақсы естиді деген ақпарат ол қаншалықты рас? Бізде лор-сурдолог маман Әсел Құдайбергенова. Басталып кетті, иә. Айта беріңіз. Енді әйелдер ерлерге қарағанда жақсырақ естиді деген ақпарат ол тура деп айта алмаймын. Себебі есту бұзылысының пайда болу себептері ол әртүрлі болып келеді және ол бірнеше факторларға байланысты. Ол туа біткен және жүре пайда болған болады. Ал әйелдер мен еркектердің құлағы бірдей ғой? Әрине, өзгеріс бар ма әлде? Кейбір органдарда өзгеріс бар ғой, яғни? Жоқ, онда өзгерістер жоқ. Біздің ішкі құлағымыз, яғни улитка деп жатады, ол туған кезде қалыптасады және сол өмір бойы сол көлемде қалады. Ол өзгермейді, бірақ ішіндегі есту клеткалары әртүрлі жағдайға байланысты жойылып, немесе жаңағы патологияға ұшырауы мүмкін. Сурдолог, педагогтар олар жаңағы қимыл қозғалыспен түсіндірсе, сіздер дәрігерсіздер. Иә, сурдопедагог мамандар, яғни олар
педагогикалық мамандар, естуі нашар немесе керең боп туған науқастарды, балаларды олар сөйлеуге, естуге, дұрыс дыбыс қоюға үйрете, біз сурдолог дәрігерлер, яғни лор маманнан шыққан сурдолог дәрігер, біз естудің ақауын анықтау, диагноз қою, тексеруден өткізу, емдеу, пайда болу себептерін анықтау, алдын алу шараларын жүргізу, және реабилитация немесе абилитация деген түсінік бар. Соны жасаумен айналсам. Бұрынғы жылдармен салыстырғанда, қазіргі уақытта жалпы адамдардың құлақ естуі қаншалықты жақсарып кетті, немесе нашарлады? Қазіргі бір статистика бар ма сіздерде? Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының соңғы 2019 жылғы берген мәліметі бойынша, қазір әлемде 466 миллионға жуық адам есту нашарлауына немесе кеміндікке шалдыққан. Оның ішінде 34 миллионға жуығы ол балалар. Сіздер жаңа айтып жатсыздар 366 миллион деп. Ол бізде 2017-2018 берілген ақпарат. Қарап отырсаңыздар, оның саны өсуде. Өсіп жатыр. Әрине, өсіп жатыр. Сондықтан ол сондай алаңдатарлық жағдай туғызып тұр. Неге өсіп жатыр? Енді нақты проблемалар қандай? Неліктен өсіп жатыр деп айтатын болсақ, мүмкін қазіргі заманда диагностика, яғни анықтау жақсырақ дамыған шығар. Бұрынғыға қарағанда, бұрын құрал жабдықтар, дәрігерлер мысалға аз болған, қазір оның бәрі дамып жатыр, жетіліп жатыр, технологиялар жетіліп жатыр. Сондықтан біз ерте анықтау мүмкіндігі туған. Сондықтан мен ойлаймын, оның саны артқан жоқ, жалпы диагностикасы жақсарды. Және дер кезінде анықтау жақсалды. Себебі бізде де Қазақстанда денсаулық сақтау министрінің үкімі бойынша 2010 жылы бізде бұйрық бар. Яғни жаңадан туылған сәбилердің барлығына 2-3 күні аудиологиялық скрининг жасау мәселесі. Скрининг жасау арқылы біз туылған балалардың ішінен есту патологиясы бар балаларды бірден тауып, анықтап, туыла салысымен диагноз қойып, алдын ала шараларын жасап, емдеп, оны балаларға көмек көрсете аламыз. Бала әйелдің жатырында пайда болғанда ол ести ме? Әрине естиді, иә. Кәдімгі үйде думан, той болып жатқан естиді, тойға барса әншінің ән айтып жатқан естиді. Сондықтан кішкентай балаларға анасының құрсағында жатқан кезде классикалық музыканы, кәдімгі жақсы жағымды музыканы қойып тыңдатуға болады. Көрдіңіздер ғой, демек у-шу жерге барудың қажеті жоқ аяғы ауыр әйелдердің. Әрине, у-шу жерге барған, иә, көп жағдайда дұрыс емес. Ал енді естудің бұзылуына негізгі қандай факторлар әсер етеді? Иә, естудің бұзылуына негізгі әсер ететін факторлар олар туа біткен және жүре пайда болған болып бөлінеді. Туа біткен факторлар ол бірінші себебі, 60% ол генетикалық, яғни тұқым қуалаушылық. Тұқым қуалаушылық дегеніміз ол баланың туған туыстарында немесе әке шешесінде естудің патологиясының болуы, ол тұқым қуалайды. Екіншіден генетикалық ақаулар, яғни генетикалық хромосомалық патологиялар, ол синдром Дауна, немесе синдром Пендрера, Вальденбурга деп жатады, ол туа пайда болады. Және анасының жүктілік кезінде инфекциялық ауруларға шалдығуы, қызылша, цитомегала вирустық инфекция, қызамық деп жатады. Және анасының ототоксикалық, яғни есту жүйкесіне кері әсерін тигізетін дәрі-дәрмектерді қабылдауы. Және жалпы зиянды әсерлердің факторларының болуы ол, яғни спирттік ішімдік, темекі шегу, сондай өз-өзін күтпеуі, соған сәйкес балалардың мерзімнен бұрын туылып қалған жағдайларда болады. Өте аз салмақпен шала туылған балалар деп жатады. Мысалға сол балаларда да есту ақауы өте жиі кездеседі. Әсел ханым, айтыңызшы, жалпы туа біткен, яғни есту қабілеті нашар туа біткен балалар кейін құлақ естіп кетуі мүмкін бе? Туа біткен ол балаларда мысалға толық емделіп шығуы мүмкін бе? Толық емделіп шығу мүмкіншілігі өте аз. Өте аз. Иә, бірақ есту ақаулары болады туа біткен, яғни атрезия, микротия деп жатамыз. Туылған кезде балалардың есту жолдары, құлақ қалқаны болмайды. Бірақ оларды уақыт өте келе ота жасау арқылы мысалға естуін қалпына келтіріп жатқан жағдайлар да бар. Есту жүйесінің зақымдануы болса, ол сенсоневральдық естудің төмендеуі деп жатады. Ол енді қалпына келу өте бірталай. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан да лор сурдолог маманға қоятын сұрақтарыңыз болса, қазір қолыңызға телефонды алыңыз, біздің нөмірді терсеңіз ешқандай қиындығы жоқ. Маман жауап беруге дайын. Енді қазір бізде нөмір бірінші проблема бар, ол наушник.
яғни құлақ қап. Қазақшасы құлақ қап, орысшасы наушник деп айтып жатамыз. Автобуста да да сол, самолетте де сол, ұшақта да сол, бала күні-түні құлағына мынандай құлақ қап киіп алып жүреді. Бұл енді бұны зиян деп айтып жатыр енді. Енді бұл қаншалықты зиян, содан естімей қалып жатқан балалар тіркелген ба, бар ма негізі? Құлақ қап кию енді... Әлде өтірік? Жоқ, ол өтірік емес. Құлақ қапты киген соңғы бір 5 жылда мысалға мен байқап жүрмін. Қазір әр баланың қолында мынау ұялы телефон бар, соған қатысты бәрі құлақ қап киіп алып, көліктерде, қоғамдық көліктерде тыңдап жатады. Кейде қасында тұрсаң, ол баланың қандай музыка тыңдап жатқанын естуге болады. Анау автобуста отырғанда баланың құлағынан дыбыс былай бүйтіп шығып жатады. Соны айтамын, естуге болады, қандай музыка тыңдап жатқанын. Ол өте зиян. Себебі автобус мысалға сыртқы айналадағы шу 70 децибел, 80 децибел бізде. Бала сол шуды жабу үшін дыбысты одан да қатты қояды. Ол бір 100 децибелға жететін мысалға. 100 децибел деген сол метро 90 децибел мысалға. Соны сыртқы шуды болдырмас үшін ол дыбысты қатты қояды. Ол қатты дыбыстың әсері біртіндеп ішкі құлақтағы есту нервтерінің жойылуына, немесе қан құйылып, ол жойылып кетуіне әкеліп соғады. Ол бірден әкелмейді, ол уақыт өте келе. Ол балада бір 10-15 жыл, 12 жылдың ішінде ақырындап естуінің төмендеуі басталады. Сөйтіп 50-40 жасқа келгенде, ересек болған кезде есту ақауына шалдығып, мүгедектікке дейін әкелуі мүмкін. Оны қазір олар ойламайды. Себебі оны сезбейді, ол ақырында пайда болады. Балада бірінші құлағында шу пайда болады, ашушаңдық пайда болады, ақырын бас айналу пайда болады, әлсіздік пайда болады. Енді кейбір дәрігерлер айтады, сондықтан ондай жағдайға баланы ұшыратпас үшін құлақ қаптында түр-түрі бар ғой қазір? Енді құлақты жабатын. Толықтай құлақты жабатын болады. Себебі құлақ қапты салған кезде ол дабыл жарғағына өте жақын орналасады. Дыбыс өте қатты барады. Үлкен жабылатын наушникті киген кезде дыбыс жұмсақтау баратын шығар. Бірақ онда да ақырын қою керек. Иә, күнделікті бір жарты сағат, бірақ өте ақырын тыңдау керек. Құрметті балалар, құрметті ата-аналар, көрдіңіздер ғой. Мен айтып отырған жоқ, дәрігер айтып отыр, сурдолог дәрігер айтып отыр, енді құлақ қаптың зияны туралы. Енді қазір ол байқалмаса да, алдағы 10-15 жылда сіздің сол күн сайын мынандай құлақ қап киіп жүріп, ана шетелдің әндерін тыңдайтын балаларыңыз ертең құлақ естімей қалуы әбден мүмкін. Акустикалық травмаға келеді. Акустикалық травма деп айтып жатыр. Телефон қоңырауы бар екен, тыңдайық. Қоссақ тікелей эфирге. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ассалауму алейкум. Құрметті қазақ елі. Құрметті таңшолпан жүргізушілер. Мына лорға қарындасқа айтатын сауал, осы адамда есту қабілетінің төмендеуін қазір осы тез арада ешқандай дәрісіз емдейміз деген осы мынау жарнама көбейіп кетті. Осылардың қаншалықты сенуге болады? Жақсы, рахмет хабарласқаныңызда. Біздің редакторлар сұрақты тағы бір қайталап жіберсе. Иә, қазір кезде мына құлақтың есту қабілетінің төмендеуін емдейміз деген жарнама жаңағы дәрілері көбейіп кетті дейді. Иә, интернет желісінде бірден емдейміз деген жарнамалар, хабарландырулар. Иә, менде соңғы кезде ол интернет желісінде сондай ақпаратты жиі көремін. Бірақ олар естуді бірден емдейміз, мына тамшыны тамызсаңыз естуіңіз жақсарады дейді. Ол дұрыс емес ақпарат, ол теріс ақпарат. Себебі мен айтып өттім ғой жаңағы есту нервісінің ішкі құлақта түкті клеткалары болады. Сол клеткалары жойылған жағдайда олар қалпына келмейді. Оны біз емдейміз, бірақ қалпына келмейді. Сол деңгейде ұстап тұруға тырысамыз. Яғни себебіне байланысты, мойын остеохондрозы болса, ЛФК жасатуға, невропатолог дәрігердің қарамағында болуға, қант диабеті болса, қанттың деңгейін қалыпты ұстау, артериялық қысымның деңгейін қалыпты ұстау, ол дәрілер көмектеспейді, ондай болмайды, бірден емдейді, бірден естіп кетеді деген. А егер ортаңғы құлақтың немесе ішкі құлақтың қабыну аурулары болса, оған сәйкес тамшылар тамызып, дер кезінде емдесе, естуге болады. Ол себебіне байланысты біріншіден, екіншіден дәрігердің көмегіне, дәрігердің кеңесіне жүгінген жөн деп ойлаймын мен. Есту төмендігі ол басқа ағзадағы, басқа органдарға да байланысты болуы мүмкін бе? Бүйректің, бауырдың, ұйқы безінің, солай деп естіп қалдым мен өткенде.
Ұйқы безінің жақ қан диабеті. Қан диабеті бізде капиллярларды, қан тамырларды қан айналымын бұзады. Соған сәйкес ішкі құлақта да қан айналым бұзылып, адамда естудің төмендеуіне келеді. Есту нервісінің гипоксиясы болады, атрофиясы. Демек оның бүйрек ауруларда, тамыр тым тереңде жатыр. Бүйрек аурулары бар кісілерде міндетті түрде ол есту патологиясына байланысты қатысты тексеруден өткізеді. Жүрек қан тамырлары ауруы бар кісілер, патологиясы бар кісілер мысалға. Ол кісілерде де естумен болуы мүмкін әртүрлі жағдайлар. Бүгін біз көптеген өзекті мәселені қозғадық. Әсел Құдайбергенова лор-сурдолог маман студиямызға келді. Рахмет айтамыз. Рахмет. Жарнамаға кезекті берейік.